Мама, мен ертең сабаққа барғым келіп отырған жоқ. Бәрібір дұрыс сабақ болмайды. Әдебиеттен беретін апай тапсырма береді де, соткасын шұқылап отырып алады. Берген тапсырмасын жазған жазбағаныңды тексермейді. Ал тарих сабағы мүлдем қызықсыз, оқығың келмейді. Қой, өне болғаның болам, олай айтпа. Мамасының көңіліне құлақ аспаған Ерлан тез киінді сыртқа шығып кетті. Ерлан биыл 9 бітіреді. Соңғы кезде өскенде кім боламын, не жұмыс істеймін, заман қалай болмақ деген сұрақтар мазалайтынды шығарды. Жалғыз ер бала болғасын ба, әке шешесі бетінен қақпай өсірді. Бірақ онымен ол тентек болып кеткен жоқ. Керісінше жасына тән емес сұрақтарға жауап іздейтін, ойшыл болып өсіп келеді. Айтпақшы, жасына тән емес сұрақтар деген қазіргі уақытта елде болып жатқан оқиғалар, халықтың хал ахуалдары ерекше ойландырып соған жауап іздейтінді шығарды. Шынында Ерланның үйі молшылық дегеннің не екенін білмей келеді. Әкесі шопыр, мамасы жұмыс істемейді. Әйтеуір ес білгелі аурудан шықпайды. Ескі бір бөлмелі жұпыны пәтерде өмір сүріп жатыр. Әкесінің тапқандарына жетпейді. Кейде соның кесірінен үйде айқайда шығып кетеді. Осы үйдің еркегі сен бе, мен бе деген мамасының айқайы жиі құлақты жаратын болып жүр. Сыныптасы Абай үлкен 2 қабатты коттеджде тұрады. Папасы сабаққа джиппен келеді. Абайдың қалтасы тиын-тебеннен құрғамайды. Осы 2 жағдайды салыстырып, айырмашылығының себебін іздейді. Неге? 9-ды бітірсем, міндетті түрде жұмысқа тұрамын. Колледжға түсемін. Ақша тауып 3 қарындасымды оқытамын. Пәтерімізді кеңітемін. Қиялға шомып кеткен Ерлан жаяу жүргінші өтетін жолаққа таяп қалғанын бірақ байқады. Соңғы кезде Ақтаудың көшесі көлікке тым толып кетті ме, көше тарма, әйтеуір байқамасаң басып кетулері қиын емес. Кішкентай күнінде 2-ші сыныпта оқып жүргенде балалардан асық ұтып алып, жинап балаларға сататын. Сөйтіп тиын-тебен жинап, үйге нан сатып алып келетін. Мамасы айналып толғанып отырғаны асыраушым менің деп. Ерлан шын мәнінде есеюге қатты асығуды. Тезірек өз қолы өз аузына жетіп, әке шешесінің қарындастарын қиыншылықтан құтқарғысы келді. Әсіресе былтыр 1 қыркүйекте киім, сөмке, қағаз, құрал алатын ақшалары жетпей қиналғандары естен кетер емес. Папалары 10 шақты күн ауырып жатып қалып, дұрыс ақша шықпаған. Бір мейірімді жандар көмек көрсетіп, барлық қажетті оқу құралдарын алып берген болатын. Сондағы бала жүрегі қатайып, өзіне берген серті бар. Ол серті үлкен жұмысқа кіріп, ақшаны көп табатын бастық болу, немесе Абайдың папасындай кәсіпкер болу. Оның бірден бір жолы сабақты жақсы оқып, жоғарғы оқу орнына түсу керек екен. Бала жүрегі қанша сезсе де, қазіргі білім деңгейінің төмендігі іштей тежей беретін сияқты. Негізінде Ерлан өте зейінді бала. Бірақ қырсық мінезде жоқ емес. Мектептегі сабақ беретін мұғалімдерге көбінесе көңілі толып көрмепті. Тек математикадан беретін апайы ғана ұнайды. Басқа мұғалімдерінің білім деңгейлері төмен бе? Әлде өз жұмыстарына жауапты қарамай ма? Әлде Ерланға беймәлім себептері бар ма? Әйтеуір уақыт өтсе болғаны дейтін сияқты. Құлағың салбырап сабақта тыныш отырсаң болғаны, оң баға алатының кәміл. Сөйтіп жүріп 9-шы сыныпты да бітірді. Мамасына колледжға түскісі келетінін айтып еді, қарсы болмады. Өткенде балдардан естіген мұқтаж жанұяларға көмек ретінде оқуға тегін қабылдайды екен. Тіпті шәкіртақы ақы да төлейтін сияқты. Мамасы өкпесін сүйретіп жүріп іліктірді-ау әйтеуір. Бұйырса құрылысшы болмақ ойы бар. Колледжда оқып жатырғанында бір шама уақыт болды. Сабақ анау айтқандай қиындай емес. Мектептегіден қайта оңай сияқты ма қалай? Ерлан көп қиналып жүрген жоқ.
өзі сияқты Мейірім атты баламен бірге жүреді. Оның да жанұясының жағдайы мәз емес. Мұның әйтеуір әкесі бар ғой, азды көпті ақша тауып жүрген, ал оның әкесі қайтыс болған. Жалғыз шешесі жұмыс жасап, зыр жүгіріп 3 баласын асырауда. Мейірім, мен кеше балалардан естідім, той болатын мейрамханаларда біз сияқты балаларға уақытша жұмыс жасауға рұқсат етеді екен. Бір той атқарсаң 3000 теңге. Ақшасы тым аз екен. Ақшасы тым аз екен. Оның үстіне түнгі сағат 3-ке дейін жүретініңді айтсайшы, деп күрсінді Мейірім. Жоқтан жақсы ғой, істеп көрсек қайтеді. Осылайша келіскен екеуі демалыс сайын мейрамханаларда жұмыс жасап жүрді. Ерлан күндегісінше сабақтан келсе, есік алды абыр-сабыр. Біреулер киіз үй тігіп жатыр. Баласы келді деп сыбырлайды біреулері. Жүрегі бірдемені сезгенде қатты соғып кетті. Ойына мұрсатта келгені, соңғы кезде шешесінің ауруы кейінет меңдеп жатып қалғаны, жөтелгенде аяқ астынан тұншығып кететін. Ерлан оң жақта жатқан шешесіне тұра жүгірді. Біреулер ұстап жібермей, жігітсің ғой, мықты бол деп жатса, біреулер мынау індеттен қайтқан сияқты абай болсын деп сыбырлайды. Шынында да жоқсылық қолын байлаған мамасы аптекадан дұрыс дәрі де ала алмаған болатын. Кетеді ғой, әлде қандай шығар дейтін. Өзі бұрын көрмеген адамдар толып жүр. Бұлар сонда ағайындар ма екен? Егер болса осы уақытқа дейін неге көрмеген? Осылайша Ерлан мамасынан демде айырылды. Әкесі үнемі сапарда жүреді де 3 қарындасы жалғыз өзіне қарап қалды. Үлкені 6 сыныпта, ортаншысы 2 сыныпта, одан кішісі балабақшаға баратын еді. Оған да апаруға шешесінің жағдайы болмай, соңғы айда үйде болатын. Іштей қатайып алған Ерлан, қайтсем де оқуымды бітіруім керек. Мен жігітпін ғой, бәріне де шыдаймын деп жігерін қайырап алды. Іздеп жүріп қосымша жұмыста тауып алды. Бір бала бақшаның аумағындағы ағаштарды күнара суарып тұру керек екен. Айына 20 мың беретін болды. 20 мың шәкірт ақысы тағы бар. Іштей өзіне риза болған Ерлан күлімдеп қояды. Колледжін бітіріп, бір жамағайынның арқасында қала басындағы құрылысқа жұмысқа кірді. Жұмыстары қиындау, бетон құяды, ағаштан қалып құрастырады. Биікте жұмыс жасағанында қауіпті екен. Қасындағылар кілең жалдамалы жұмысшылар, өзбек, қалпақ аралас. Шебердің көзі тайып кетсе, қалай болса солай жасауға дайын тұрады. Арттарын түзетіп әлек болады. Бір күні сондай жағдайдың үстіне бастықтары түсіп қалды. Құрылған қалыпты қайта бұзып жатырған Ерланды тоқтатқан бастығы: қайсысы мынаны жасаған? Мен білмей жүр дейсің бе? Содан талқылау басталды. Бәрін тұрғызып қойып, кінәлі ұстаны тауып алды да жұмыстан қуып жіберді. Кетіп бара жатып, жұдырығымен көрсетіп барады екен. Ерін тістеп алған қап бәлем тұра тұр деген кейіпті білдіреді. Қыстың бір тұтам күні тез батып, үйге қайтарда қараңғы түсе бастайды. Сондай бір кеште құрылысты қоршаған шарбақтан шыға бергенде көк желкесінен бірдеме сарт ете қалды да аспан айналып жүре берді. Көзін ашса, аурухананың бөлмесінде жатыр екен. Сөйтсе сағат 9-дарда жұмысқа келе жатырған қарауыл көріп қалыпты. Есептеп қарасаң, 3-4 сағат ессіз жатқанын анықтау қиын емес. Миы мықтап қозғалған, қатты соққыдан шекесі қанаған. Әйтеуір бас сүйегі аман екен дейді. Дәрігерлер есін жинағаннан кейін ойына келгені, қарындастары не істеп жүр екен? Әкесі де өзен жаққа кетіп еді, келді ме екен? Менің жатып қалғанымды біле ме екен? Сан сұрақ шарадай басын шақшадай қылды. Соткасының да батарея отырып қалыпты. Ашып қараса, әкесі телефон соға беріпті. Жалма-жан әкесіне телефон соқты. Әйтеуір үйде екен. Қорқып кетпесін деп болған жайды толық айтқан соң, құрылыста құлап қалып ауруханаға түстім, қазір жақсымын. Бұйырса таңертең үйге барамын деді. Жатып алып ойға батты. Өмірі неткен әділетсіз еді. Мен оған не істедім? Менен көретіндей бар болғаны қалыпты бұзып қайта жасағаным ба? Бағана полиция болған жайды жазып
алып кетіп еді, ұстадым екен әйтеуір. Көп ұзамай Ерланды құрылыс шебері лауазымына жоғарылатты. Бастықтарына ұнайтыны Ерланның бойына біткен жауапкершілігі, адалдығы, бастаған жұмысын аяғына дейін жеткізбей жамбасы жер иіскемейтіндігі. Қазір Ерланның жалақысы жоғарылаған, артық ақшасын депозитке салып жинап жүр. Оның үстіне үлкен қарындасы да биыл мектеп бітіріп, жоғарғы оқуға сырттай тапсырады да бір мекемеге жұмысқа кіріп алды. Құдайға шүкір, жағдайлары біртіндеп жақсарып келеді. Тұрғын үй жинақ банкісінен арзан үй алуға талпынуда. 15 жасынан жұмысқа араласқан Ерлан бұл күнде әбден піскен еді. Арада 5 жылдай уақыттың ішінде үлкен құрылыс мекемесінің білдей бас инженер лауазымына көтерілді. Қазірлері үйлерін кеңейтіп, жаңа шағын ауданнан пәтерде алған еді. Ендігі ойы жатпай тұрмай өз кәсібін ашу. Бастапқыда өте қиын болды. Себебі жұмыс бастау үшін айналдыратын қаржы да керек. Мекемесін ресми заңдастырып алғасын банктен кредит алды. Тұрғын үй салуға халықтан қаражат жинай бастады. Жер сатып алды. Сөйтіп бірте-бірте аяғына тұрып кеткен еді. Алғашқы салған 48 пәтерлік 5 қабат үйі көрген сайын көзіне оттай бастады. Бүкіл күш жігері, жинаған тәжірибесі, бала кезден арманы бәрі осы үйге сыйып кеткендей еді. Алдыңа мақсат қойсаң, бәрі де орындалады деген осы екен. Қазірлері қаладағы ең үлкен кәсіпкерлердің бірі, жыл сайын жоқ-жітік бір мүжарсыз жанұяға пәтер кілтін тегін беруде. Ендігі ойы кәсібін кеңейтіп, басқа облыстарда тұрғын үй салу. Жуырда қосалқы шаруашылықта ашып қойды. 4 түлік малды жинап, санын көбейтпекші. Айтпақшы, әкесіне заманауи су жаңа көлік алып берді. Әкесі мал шаруашылығы жағында тырбаңдап жүр. Үлкен қарындасы оқуын бітірген экономист болып, қасында жұмыс жасап жүр. Сөйтіп, анасының кішкентай асыраушысы үлкен белді кәсіпкерге айналды. Алдыңа айқын мақсат қойсаң, арманың орындалады. Құрметті оқырман, әңгіме ұнаса арнаға тіркеліп, қоңыраушаны басып қойыңыздар. Менің арнамда осындай мағыналы, ғибратты, шынайы болған оқиғалар, сондай-ақ салт дәстүр, әдет ғұрыптарға байланысты көптеген әңгімелер жинақтары бар екен, естеріңізге сала кеткім келеді.